Ошоқты тез арада кетелетін 9 түрлі ем. Бәріңізге ассалому алейкум. Сіздермен керек арнасы. Видео лайк басып, комментарий қалдырып, қоңыраушыны басып қойларыңызды сұраймыз. Ошоқты кетіру үшін үйдегі бар заттарды қолдануға болады. Ошоқ вирустық инфекция. Одан құтылу үшін қолда бар заттардан ем жасауға болады екен. Ең алдымен тіс пастасы. Ұйқыға жатудан алдын жұқа етіп тіс пастасын жағыңыз. Таңертең жылы сумен жуасыз. Осылайша 3-4 күн жасаңыз, ұшықтың ізі де қалмайды. Кір сабын. Егер еріңіз қышымсып мазаласа, онда кір сабынмен сүртіңіз. Сонда вирусты инфекция жойылып, ұшық әрі қарай көбеймейді. Ас тұзы. Тұздың ұнтағын ұшықтың бетіне сеуіп, жарты сағаттай жатыңыз. Тұз ұшықтың шығуын тежейді, әрі инфекцияны жояды. Спирт. Ұшықты медициналық спиртпен сүртсеңіз, тез арада жазылады. Қағаз. Газеттің қағазын орап, тәрелкеге салып өртейсіз. Күлін ұшыққа жақсаңыз, керемет ем болады. Жұмыртқа. Жұмыртқаның сыртқы қабатындағы жұқа әрі жұмсақ қабықты сылып алып, ұшыққа жағыңыз. Бұл емді күніне 3 рет қолдансаңыз, ұшықтың ізі де қалмай, тез арада оң нәтиже береді. Қасық. Шай қасықпен ыстық шайды қозғап алып, ұшыққа басыңыз. Бұл ем инфекцияны жойып, вирусты өлтіреді. Нәтижесінде ұшықтан емделіп жазыласыз. Ас содасы. 150 мл қайнаған суға бір шай қасық сода араластырып отқа қоясыз. Бір қайнап шыққан соң тұнбаған матаны малып алып, ауырған жерге таңасыз. Сарымсақ. 2 тіс сарымсақты сарымсақ сыққышпен езесіз. Езбеге 1 ас қасық қаймақ пен 1 шай қасық бал араластырып ұшыққа жағыңыз. Денсаулығыңыз мықты болсын. Ал сіз ұшық шыққанда не нәрсе жағып кетіресіз? Төменде жаза кетіңіздер.